Керемет келін. Ұлы жүз Сергелі руының, Қара Батыр руынан шыққан. Ұлы жүз Сергелі Батыр Жайдақ әулетіне келін болам. Толығырақ ақпаратты арнайы видеороликтен тамашаласаңыздар болады. Бәрекелді. Ендеше экранға баршамыз назар аударайық. Бартаңызға сәлем, қыздар, сіздермен бірге. Аскербек Аружан, санат қызы. Жасым 23-те, екі баланың анасымын, аяулы жар, ата-енемнің сүйікті келіні боламын. Өзімнің хоббиім туралы айта кетсем, жас келіндерге, жас кәсіпкерлерге бизнес бағытында бағыт-бағдар беру, мастер-класстар, бизнес-сабақтар өткізу менің хоббиім болып табылады. Бұдан бөлек шет ел аралағанды өте қатты жақсы көремін. Төрт тілде еркін сөйлей аламын. Қазіргі таңда екі бизнестің негізін қалаушымын. Бірінші, балалар киімі Manhattan Kids, үш жылдық оборотымыз 100 миллион. Осы балалар киімін таңдаған себебіміз қазіргі таңда ең актуалды бизнестердің бір түрі болып тұр. Екінші кәсібім Ару Collection дизайнерлік сән үй ұлттық нақыштағы киімдерді заманауи етіп жеткізу мақсатында қалыптасқан бренд. Ару брендіне биыл 5 жыл толып отыр. Сырғалым, қыз ұзатылатын қыздарымызға арналған ерекше нәзік образымыз. Аты нәзік деп аталады. Алтыннан сырға тағылар, жүзіңе шаттық болсын деп. Ақ тілекті арнайын басыңа бақыт қонсын деп. Қол ұстасып қайынымен жолдарың ашық болсын деп. Рұқсат етсеңіздер, келінге сырғасын тағайын. Толық суретті мен өзім қазаққа теніп тұрмын. Көкбөрідей бір-бірімізді тастамаймыз. Арманымыз, ойымыз шексіз теніздей. Тұлпардай, тұлпар машинадай, темір тұлпардай жылдамбыз. И салт дәстүрімізді алып жүрген қазақпыз. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар. Еңбегіңмен ақылың екі жақтап. Абай Құнанбаевтың сөзін айтқым келіп тұр. Өзімнің ене аспас. Қолынан бал тамады, бүкіл тамақты енем өзі маған қадағалап көмектеседі. Ол жағынан өзім жас келін боп, 19 жасында тұрмысқа шыққандықтан көп нәрсені білмей шықтым. Әрине, білесіздер, Қытайда бұндай тағамдар мүлдем жоқ, даже нан жоқ. Нанның өзін сағынып, бауырсақтың өзін сағынып келіп, елге келіп жейтініміз бар. Керемет келін.